واللحد يحكي ظلمة فيها ابتلائي والنور خط كتاب. Asıl namaz оқиды дегенде таң қалдым. Себебі аяқ қолы балғадай талай зіңгіттей жігіттер әрнені сылтауратып, Алла бұйырған парыздан бас тартады. Ал енді бірі болмашы сырқатының себебінен бұл мәселеге атүсті қарайды. Намазды тек зейнетке шығып, іші пысқан адамның ермегі деп түсінеді. Аяқ қол істен шығып, тіпті денесімен оңды солға бұрыла алмаса да, асыл Алла берген күш қуатының арқасында құлшылығына бейғамдық танытпайды, намаз оқиды. Тіпті осынау дерттен сылтау тауып әлек болмайды. Қамшының сабындай жалған фәниді жалпағынан басу емес, құлшылығын кемелдендіру оның мақсаты. Мен мақсатым ажыңа күлу. Ембірші неден бастаймыз? Қолым. Жоқ қолдан емес, ембірші бисмилладан бастаймыз. Сақалым бар екен, сақалымды жойып та. Енді оң қолымды әкел. 12 жасында кісі оқып яғынан Афазиға шлейтін жатаған меселде жанымда бола берсін. Яғынан көққан. Қазіргі кезде жағдайының жоқтығын алға тартып, немесе мүгедек деп өз балаларынан бас тартып жатқандар қаншама. Өмірге әкелген соң өз балаларының кемдігін көріп аяусыз жүрекпен бас тартқаны күнә. Ойланып қарайықшы, баланың не күнәсі бар? Көрген кезде иманым кәдімгідей көтеріліп, келгім келіп тұра береді. Бауырларын таптың. Дін деген ең бір шосы дейсің. Сенің денің сау ғой, неге шүкір етпейсің? Қол аяғың аман есен, сол сау болған 12 мүшеңді Алла жолына толыққанды неге арнамайсың?